Сәлеметсіздер ме достар? Егерде үйіңізде құмырсқа көбейіп кетсе, мен сіздерге құмырсқадан құтылудың бірнеше жолын айтатын боламын. Менің каналымнан алыстамаңыздар. Құмырсқалар табиғатта пайдалы, зияны жоқ, ең еңбексүйгіш жәндіктер. Бірақ олар үйде пайда болған уақытта тез арада құтылуға әрекет жасау керек. Сондай-ақ құмырсқалар тап-таза үй-жайларда да тез көбейіп кетуі мүмкін. Бұл кішкентай жәндіктер әр қуысқа кіріп азық-түліктердің ішін аралап, адам денсаулығына кері әсерін тигізетін тағамды жеп келіп, оның қалдығын ас үйге қалдырып, инфекциялық аурудың тасымалдаушысы болуы мүмкін. Құмырсқаларды үйге тартатын басты екі себеп бар: жылу және азық. Үйді басып алған құмырсқалардан құтылудың уақытысынан өткен заманауи және химиялық жоюдың түрлі жолдары бар. Иіс арқылы үркіту құмырсқаларды жоюдың жеңіл, қауіпсіз, адамгершілік тұрғыдан да ең бір тиімді әдісі. Мұндай әдістің танымал нұсқалары: лимоннан шырын сығып алып, құмырсқалар үймелеген аймақ пен тізбектеліп жүрген жолдарына сеуіп шығу керек. Ал эфир майы тек қана құмырсқалар ғана емес, сондай-ақ тараққан, бүрге, шыбын секілді жәндіктерді де үркітуге қауқарлы. Кір жуатын ұнтақ пен ыдыстарды жууға арналған соданы құмырсқалардан біржола құтылу үшін пайдаға асыруға болады. Зиянкестердің ағзасында қышқыл көп болғандықтан содамен араласқаннан кейін белсенді реакция береді. Ол үшін қант ұнтағы мен соданы бірдей мөлшерде бірде-бір араластырып, құмырсқалар көбейіп кеткен аймақтарға сеуіп тастау керек. Зиянкестерді жоюға арналған химиялық қоспаларды кейде пайдалана алмайтын кездер болады. Мұндай кезде әр үйдің асханасынан табылатын ас дәмін келтіретін тұзды құмырсқаларға у ретінде пайдалануға болады. Ол үшін тұз бен соданы бірде-бір көлемде араластырып, үстінен су құйып, бір күшпен құмырсқалар жолына шоғырланған жерлеріне себу керек. Шақырылмаған қонақтардан құтылуға сондай-ақ кәдімгі кір жуатын сабын да көмектеседі. Сабынды қатты және суға араластырып, сұйық күйінде де пайдалануға болады. Суға араластырып, әбден езілген қоспаны бүркішке құйып шашу керек. Осыған 4-5 тамшы эфир майын араластырса, зиянкестерді жою тиімділігі арта түседі. Ал қатты күйінде сабынды үкіштен өткізіп, құмырсқалардың жолына себу керек. Үй ішін жайлаған құмырсқалармен күресуге ашық қызыл және қара бұрыш та жарайды. Ол үшін бұрыштың қайсысын болса да құмырсқалар жүретін жерлерге сеуіп тастау керек. Ал ашытқы болса, жәндіктердің ішіне газ жиналуына әсер етіп, соңында олардың қырылуына әкеледі. Ашытқыны кез келген тәтті мен шекер тосап, әселмен бірде-бір мөлшерде су қосып араластырып, құмырсқалардың белсенділігі артқан жерлерге себу керек. Құмырсқалардың ұясына, көп жиналған жерлеріне тары себу арқылы зиянкестерден құтылу көбіне бағбандарға тиесілі әрекет. Дәннің қандай әсерінен зиянкестердің жойылып кететіні белгісіз болғанымен, бұл әдіс іс жүзінде дәлелденген. Сондықтан құрғақ, ақталған тарыны зиянкестер көп жерлерге сеуіп тастау керек. Достар, сіздерге осы әдістердің пайдасы тиеді деген ойдамын. Егер де видео ұнаса, видеоға лайк басып, комментарий қалдырып, менің каналыма жазылып кетіңіздер. Менің каналымда құмырсқалардан құтылудың басқа да жолдары бар. Қарап көрсеңіздер болады.